Ресейдің федералды қауіпсіздік қызметінің Санкт-Петербургтың Киров аудандағы көппәтерлі үйде жүргізген операция аяқталды. Әскери шара нәтижесінде барлық 4 күдікті лаңкестің көзі жойылған. Бұл туралы осы елдің тергеу комитеті хабарлайды. Мекеме өкілдерінің мәлімдеуінше бейбіт тұрғындар тарапынан ешкім зардап шеккен жоқ. Қазір ғимаратқа келген шығын көлемі есептеліп жатыр. Осының алдында куәгерлер үйдің ішінде жарылыстар мен атыс болған жазған еді. Бұл операция 14 тамызда қылмыстық ұйымның басшысы Хизер Лиховтың өлімімен байланысты жүргізілуі мүмкін. Оның үйін тінткен тергеушілер сыбайластары Санкт-Петербургте жасырынып жүр деген дерек тапқан.